Selam açılarıma. Bugün gelişlik temiz Men nanoteknoloji ve metallurgiya kafedrasının ağı okutuşu, PhD doktor Sultan Gazi Ruslan Boranович. Bugün lekciyamızın takırıbı, tajırbelik tapsırmanı orındau üçün tajırbelik josporlau. Josporun negizgi ugumdar men anıktamalar, eksperiment teoriyası jönünde, kara jajık skeması jene Box Wilson әдісі. Негізгі бұл жұмыс бүгінгі тақырыбымыз қалай қандай факторлар оны қалай талдау керек сол туралы мақсат лекциямыз. Негізгі ұғымдар мен анықтамалар оңтайландыру мәселелерін шешуге арналған эксперименттер экстремалды деп аталады. Төтенше есеп шешу үшін зерттелетін объектінің математикалық моделі болу қажет. Математикалық модел оқып жатқан процесті немесе құбылысты сипаттайтын математикалық ара қатынастар жүйесі. Бұл атау кейбір функцияның экстремумын оңтайландыру мен іздеудің терең ұқсастығына байланысты, егер оның мақсаты кейбір функцияның экстремумын іздеуден тұрса, міндет экстремалды болып табылады. Екі тапсырманың қайсысы экстремалды болып табылатынын анықтау үшін олардың тұжырымдарына жүгіну және экстремалдық талаптарды қай кезде қанағаттандырылатынын анықтау қажет. Зерттеу объектісін сипаттау үшін схемалық түрде бейнеленген гибридті жүйе туралы түсінік пайдалануға ыңғайлы. X1, X2, X3 ол қандай факторлар тұрады, мысалы қара жәшік схемасы бойынша. Мұнда кибернетикалық жүйені қара қорапша деп атайды. Оң жақ көрсеткілер зерттеу мақсатының сандық сипаттамалар бейнеленді. Біз оларды X, Y әріпімен белгілейміз және оңтайландыру параметрі деп атаймыз. Әдебиетте басқа атауларды кездестіруге болады. Оңтайландыру критерийлері мақсатты функция, қара жәшіктің шығу тағы басқа. Эксперимент жүргізу үшін қара жәшіктің мінез құлқына әсер ету мүмкіндігі болу керек. Мұндай барлық жолдарды X әріптерімен белгілі фактор деп атаймыз. Олар сондай қара жәшіктің есіктері деп аталады. Есепті шешу кезінде зерттеудің әрбір математикалық модельдерін қолданамыз. Мысалға айтқанда X деп отырғанымыз фактор, мысалы бізде металлургия саласы болғандықтан X фактор ретінде біз X1-ге, например, не аламыз? Температура алғанымыз. X2-ге біз концентрат, руданың концентраты, мысалы, мыс концентраты қанша процент болатын пайыз болатын, мысалы, 65, 70, өзі варьирование дейді, қандай максималды және минималды. Үшінші, уақыт ұстанымы, қандай не, қай уақытқа дейін ұстаймыз, қыздырамыз. Осының шығарған нәтижелерді біз игілік деп алғанбыз. Игілікті жаңағы шыққан, мысалы, бізге керек жаңағы мыс балқытып кезде қанша мысалы 10 килограмм рудадан қанша килограмм біз металл алдық, мыс металлын алдық. Осы кезде біз оны игрек деп аламыз. Келесі содан кейін қанша килограмм нені осы нәтижелерді осылай әрі қарай талдаймыз. Экспериментті жоспарлау кезінде математикалық модель ретінде оңтайландыру параметрін факторлармен байланыстыратын теңдеуді түсінеді. Мұндай теңдеу деп жауап беру функциясы деп аталады. Экстремалды эксперименттерді қою кезінде бірінші кезеңде оптимум аймағын табады. Екінші кезеңде оптимум аймағында жауап беті туралы толық түсінік алуға тапсырысады. Қызтаймынды шешу жауап беру функциясын алуды және оның оңтайлы процесі өту шарттары арқылы табуға кездеседі. Жалпы түрде жауап функцияны мына n болып табылады. Бұл және параметр оңтайландыру келесі өрнекті ұсынуы мүмкін. F(x) мұндағы x1 x2 тәуелсіз айналым факторлар. Егер жауап беру функциясы белгілі болса, процестің оңтайлы шарттары эксперимент жасамай талдау арқылы табылады. Алайда процесс механизмін толық білмеу кезінде экстремалды міндеттерді жиі шешуге тура келеді. Бұл жағдайда
Cevap funksiyasının tanımlamalı bağısının regresiya teңдеуімен көрсетуге болады. Y тең b нолевой бұл бос мүше b1 b2 плюс b2 x2 осы кете береді. B12 x1 де 2 кете береді, осы әрі қарай жалғастырады. Мұндағы бұлар тиісті айналма регрессиялық коэффициенттер. Эксперимент нәтижелері бойынша іріктеуге ғана анықтауға болады. Регрессияның теориялық коэффициенттерінің бағалары болып табылатын b тең b0, b1, b2 регрессияның коэффициенттері. Экспериментті жоспарлаудың бірінші кезеңінде оптимумға қозғалыс бағытын анықтау және жауап беті бойынша тік көтерілу үшін жауап функциясы бірінші дәрежелі полиномды білдіреді. Бокс Уилсон әдісі бірнеше тәжірибе жүргізуді көздейді және процестің параметрінің жауап беті бойынша күрті көтермені оңтайландыруға мүмкіндік береді. Әр серияда бір уақытта белгілі бір ережелер бойынша барлық факторлар өзгереді. Тәжірибе осылай алдыңғы серияның нәтижелерін математикалық өңдеуден кейін келесі тәжірибелер сериясын жоспарлауға болады. Экстремалды эксперимент жоспарлау кезінде зерттеу мақсатына тұжырымдалу және сандық бағасы болуы тиіс. Бокс Уилсон әдісі. Бокс Уилсон әдісі негізі экстремді табу үшін реакция бетін зерттеуге арналған бокс Уилсон әдісі стратегиясы төменде келтірілген. Кішігірім эксперименттер негізінде сызықтық үлгідегі реакция бетінің жергілікті сипаттамасы табылады. Облыстың ортасында градиент жақындау есептеледі. Ал градиент бағытта, яғни тіке көтерілу бағыты бойынша ой эксперименті жүргізіледі. Болжамды есептеледі. Мерзімді түрде эксперимент зерттеулер орнына және сол сияқты стационарлық аймақта жүргізіледі. Барлық сызықтық коэффициенттер шамалы болмаса. Тұрақты аймақта желілік модель жеткіліксіз, өйткені экстремалды аймақ сызықты емес модельмен сипатталады. Осылайша бокс Уилсон әдісі немесе тік көтеру әдісі тәуелсіздік айнымалардың регрессиясы коэффициенттерінің мәндеріне қарай өзгеру арқылы жауап функциясының градиентінің қозғалысты ұйымдастыру. Үздіксіз бір мәнді функцияның градиенті анықтамасы бойынша вектор болып табылады. Міне мұндағы көріп отырсыздар, dy(x,y) бұл фактордың қақтырған қатысы, функцияның жартылай туындысы болып саналады. И, G, К векторлары координат осы бағыты бойынша бірлік векторлары. Бұл вектор тең дәрежеде бетіне перпендикуляр Y константа және бағыт көрсетеді. Демек градиент компоненттері реакция коэффициенттері болып табылатын реакция функциясының жартылай туындылары болып табылады. Міне максималды таңдалады. Осын градиенттен шыққан жаңағы альфа, дельта x, y келесі қадам, көпі үзіліс ережесі, n алдын ала белгіленген итерация саны қол жеткізіледі осылай. Міне геометриялық түрде дельта бұл бірдей деңгейді перпендикуляр векторы. Бокс есінің маңызды ерекше оңтайлы жоғарылық нәтиже тұрақты статистикалық талдау болып табылады. Бокс Уилсонның әдісінің алгоритм желілік модельді құру x1 мысалы бастапқы нүктесінде орталық дәрежесіне үшін y қолданылды. Эксперимент нәтижесі статистикалық талдау өтеді, оған мыналар кіреді. Эксперименттің қайталанымдылығын тексеру, объектінің сызықтық модельінің коэффициентін бағалаудың маңызды тексеру, алынған модельдің жеткілікті тексеру. Нысанның функцияның экстремумына қозғалысты ұйымдастыру. Өнімдер есептеледі,
alfa itaya, delta itaya, onda x parametrin tolık faktör eksperimentin kömegini özgertu kadamı. X itaya bu önüm en joğarı bolıp tabılatın faktörün retinde kabılat. Yani maksimalde alfa itaya, x itaya nge ausat çağ. Yani tütünç eksperimenti jospurlu kesinde ontaylandıru onaylandıru gerek. Parametrede anıqtau öte maŋızdı. Bunu isteu oŋay emes. Birinci köz qaras zerteudün maqsatı öte naqtı tujurumdalu jäne sandıq bağalauğa jol beruu tiis. Ekstremalda eksperimentterdi jospurlaudun matematikalık adistleri barlıq täwilsiz aynımalılardı bir waqıtta özgertken kezde kanday da bir bastapkı şartlardan dayekti jıldızdı arqalı optimum aymağın tabuğa mümkündük beredi. Osılayşa ekstremalde eksperimenterde josparlau gradient boyunca kozgalıs ideyasın köp faktorlu regresiyalıq eksperimenterde josparlaumen biriktiriledi. Spektrlik taldauda eksperiment ekstremalde eksperimenterde josporlau adistleri mınandai mindettirdi şeşu üşin paydalangan jön. Maksimalde sezim taldılıkta nemese däldikti alu maksatında spektrlik taldau şartları ontaylandıru. Taldau natijelerine jalpı kuramının äserin sipattaitin ülgülerdi paydalanu. Jüyeli kateliklerdi anıktau. Және оларды есепке алу, стандартты үлгілердің ұтымды жүйесін құру. Қазіргі уақытта бар жұмыстардың көпшілігінде бірінші міндет шешілуде. Экстремалды эксперименттерді жоспарлау әдістерін пайдалануға кірісе отырып, оңтайлылық критерийін таңдау қажет. Бұл таңдау өте маңызды. Ол шын мәнінде алдағы жұмыстың табысты немесе сәтсіздігін анықтайды. Оңтайлылық критерий, оңтайландыру параметрі мынадай жалпы талаптарды қанағаттандыру тиіс. Сандық, яғни өсіру. Экстремалды эксперимент жоспарлаудың танысына кірісе отырып, оңтайлылық кезінде детерминирленген тәсіл, әсіресе химияда кеңінен қолданылады. Бұл ретте құбылыстар механизмі, мысалы, кинетиктер, гидродинамиктер мұқият зерттеу негізінде процестің физикалық моделін құру болжанады. Бұл объектінің математикалық моделін дифференциалды теңдеулер жүйесі түрінде алуға мүмкіндік береді. Әрине, детерминацияланған және статистикалық экспериментті жоспарлауға байланысты тәсілдер кейде қалай жасалатыны сияқты қарсы алу. Емес. Бір-бірін ақылға қонымды толықтыру керек. Спектрлік талдауды экстремалды эксперименттерді жоспарлаудың математикалық әдістерін қолдану мәселелері қарастырылады. Мұндай жағдайда реакция жылдамдығының белгісіз айнымалылардың мәндеріне эмпирикалық тәуелігін орнату мүмкіндік беретін экстремалды экспериментті жоспарлау әдістері қолданады. Төменде қозғалыстың экстремумға бағытын анықтау және қозғалыстың өзін ұйымдастыру тәсілімен ерекшеленетін экстремалды эксперименттерді жоспарлаудың екі типтік әдісі қарастырылған. Эксперимент жоспарлаудың екі негіз бағыты бар. Экстремалды эксперименттің жоспарлау және құбылыстар механизмін анықтау бойынша эксперименттерді жоспарлау. Шығыс сигналын алудың оңтайлы шарттарын іздеу үшін экстремалды экспериментті жоспарлау әдістері қолданады. Бұл ретте пікірді оңтайландыру параметрін таңдау үшін талдау нәтижелерін метрологиялық бағалау бойынша ұсынымдар пайдаланады. Хемометрика міндеттерінің шеңберіне химиялық метрология, қайталанушылықты және зертханалық жаңғыртуды бағалау міндетті кіреді. Объектінің тіркелген қасиеттері
Кез келген экстремалды басқару міндетінің басқа сыныбы экстремалды эксперименттерін жоспарлау міндеттері болып табылады. Мұнда объект туралы априорлық ақпараттар толық болмауы ерекше болып табылады. Басқару үшін қажетті барлық ақпарат сұралады және тапсырманы шешу барысында алынады. Бұл ретте әдетте объект өзгерсіз қалады деп болжанады. Бұл тағы бір біз төтенше эксперименттердің жоспарлау теориясын қолданатын негізгі анықтамалар таныстық. Экспериментке кіріспес бұрын оның мақсаты бір мәнді және қарым-қатынас тұжырымдау және біз оңтайландыру параметрі деп атаған осы мақсатқа лайық сандық сипаттамасын таңдау қажет. Төртіншіден экспериментті жоспарлау теориясы шет елдерде экстремалды элементтер эксперименттердің жоспарлаудың статистикалық әдісі ретінде дамиды. Осылайша жүргізілген жұмыс келесі кезеңде өту үшін қажетті алғы шарттар жасады. Ол екінші реттегі орталық рототабельді композитті жоспарлау болып табылады. Ол жоспардың тиісті бөлшектеріне нүктелік сандық табуландырылған мәндері негізінде құрылады. Экстремалды эксперименттерді жоспарлаудың статистикалық әдісін пайдалана отырып, оларды біріктіру арқылы жоғары тығыздықты фосфоры бар ұқсас полиэтиленді модификация жүргізіледі. Оның негізінде болатқа бекітудің жоғары беріктігі бар. Сондай-ақ жеткілікті жоғары физика механикалық қасиеттері бар материалдарды алу шарттары табылған. Процестің математикалық моделі жасалады. Әдістердің бұл тобына экспериментті жоспарлау және оңтайландыру әдістері, атап айтқанда экстремалды эксперименттердің жоспарлау әдісі, кейінгі қалдықтардың эксперименттердің бірінші шандандыру әдістері, жүйелі симплекс әдіс, жалпыланған өлшем мен жалпыланған функциялар әдістері жанасады. Суретте көрсетілгенде статикалық әдістің бірі экстремалды жоспарлау бойынша жұмыстар санының өсуі қисығы келтірген. Мұнда 2 есе әрі 4 жыл сайын болатын көрсетеді өсіп жатқанда. Бұл ретте классикалық регрессионды талдау негізделген әдістер мен экстремалды эксперименттер жоспарлау негізделген әдістер ерекшеленеді. Бірінші жағдайда математикалық модель пассивті эксперимент деп аталатын нәтижелерді өңдеу кезінде әр айнымалылардың кезекпен өзгеруі бар эксперименттердің үлкен сериясы қойылған кезде алынады. Осымен біздің лекциямыз аяқталды.